Ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен бастап азаматтық хал актілерін тіркеу функциясы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына жүктеледі. Яғни ендігі жерде неке қию және бұзу, туу және қайтыс болу туралы куәлік халыққа қызмет көрсету орталығында беріледі. Аты жөнді ауыстыру, бала асырап алу жөніндегі құжаттарда осы мекемеде жасалынады. Аталған өзгерістің барлығы онлайн форматта yegov.kz сайты арқылы жүзеге асыруға болады. Бұл Қазақстан Республикасы Әділет министрлігі мен Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі жүзеге асырып отырған пилоттық жоба. Неке қиюдан бастасақ, екі жақ бірге келеді, өтініш береді, ерлі зайыптылар келіп, өтініш тастайды, жеке басынан анықтайтын куәлікпен бірге, 30 күннің ішінде, 15 күннің ішінде, қазір қысқартты, 15 күннің ішінде неке туралы куәліктерін алады. Ал бала туу туралы куәлігін алған кезде оның медициналық справкасымен, анықтамасымен және атасы, әкесі немесе шешесі келіп, сол арқылы ала алады куәлігін. Бұзу туралы бұл егер екі ерлі-зайыптың ортасында бала болған жағдайда бұл сот арқылы жүгінеді. Ал егер ерлі-зайыптың ортасында бала болмаса, онда сот арқылы келіп өтініштерін тапсырып, екі жақтың келісімімен неке бұзылады.